күн ақшы болсын, сөз жаңылыққа қарайсыз. Бұл сағатқа қабартымалықарын жөші онында болған бір қауым ағаналы ішпілі. Бүгін сізді мен жоңыр азылан Мариям шағыры еттемі. Қабартымалықардан 13 предприятия Москвада алтын күзарты деген көрмечке қат шырықтыла бұйыл. Көрмеч Москвада бір иқтан ашылықты қабартымалықарын келечелері жыл сайында бұ бейік дәржал ішке қатшадыла. Интенсив халда бардырылған терек бақчачылық, теплицалады көгет бетімлі үстірге, сүтмалчылықын айны туға бұрылған проектіледі, анда көргістілерге белгілен әділі бұйыл. Көрмеш нүкілерінде түгерек стола семинарла түбешуледі өтеріктілі. Қабартымалқардан барған делегация қауымға республиканы ел мүлк министрі Альберт Каздухов басшылық етерікті. Саулық сақлау бөлімін айнатуда жамуат бергеулен мағанасын үсінден барғанды сөз Нальчикте өткен жиылуда түнені. Медицина учрежденияларын таматалары ел мойын практикалы конференцияда республикада бұл бөлімін айнатубла байламлы сорулан сөзгенділі. Қабартымалқарны медицина палатасы саулық сақлау бөлімінде ішлегелен әркеліклерін құрылауға себеплік етерікті. Ана сұрада алан жамуатын алында жауаплықларында күчілерікті. Бір жанның врачыланы құруларға керекті, екінші жанның тапсыз ішлеген врачыланы хатасы жеткен саусызлаға да болушырға керек біз дейділі түбешуге қатышқалла. Бұл палата алаға да қарартып, врачылаға да қарартып, сөзсі зат керек болса, ана баш министерствода бізден далақына ашқылығынан руководствоға Таматарызға айтып, мабылай дойы, мабылай болуш керек деп, сөз үші ғылава республикаға да айтып, мабылай болуш тілейіп, зәр бер деп, ол жаңыла тап бол деп, мен алай аңғылай ма? Расейлен бүгілікті медицина бөлімінде берілген болушылыққа разы болмағыларын үстінден министр Ирма Шетова да айтқанда, саулық сақлауда чыққан сорулаға қарауда, жаланда власт орғалауыны өтерге керек түйілділі, жамуат кеседі, қошымчылығын өтерге керекті дегенде ол. Саулық сақлауды байламы қар адамда ол ішке кеселерінің қошымчылықларын етселеді, түз болуқ сынама дегенде Ирма Шетова. Аныбла байламлыға медиклен палатасына республикада анын тішінде да атлары белгілі уставрачылан сайлағандыған. Бұзда құралған федерал палатаға белгілі сәби врач, хирург, медицина әлмулан доктора, профессор Леонид Рашаль басшылық етеді. Олда интернет амалбла конференция қатшықалабла ұшақ еткенді, жетшімлі ішлерлерін сүгені білдіргенді. Конференцияда организацияда болуқланы қауымын сайлағандыла аңа Мұрат Уметов басшылық етергені үсінденді белгілі болғанды. Тырнауыздағы тыңылы ремонттан соң көпірледен бірін қайырланырға бергенділі, ан жаңғыртқанда кең етерге асфальтсаларға да оны өтілген еді. Тырнауызшылаға бұл көпірінің мағанасы белгілуді ремонт ішлені бардырға республиканы басшысы оны өткен еді. Бұл көпірінің Тырнауызшылаға мағанасы бек ұлуды 2000-ші жылда Тырнауызның ұрқы басқанда Тырнауызшылаға бұл көпір бек болушқанды. Шахарны екі кесеген бірге қошқанды. Жаңғырту ішлені толсылай бір қауым айға тамамлағандыла, Көпірінің құрылышына 2 миллион бұл 100 мың сом ақша қоратқандыла. Республикан транспорт жанбыла министерствасы бардырғанды мұнда тапландыру ішлені. Белгіленген жұмышлен алғадан оны өтілгенінен ісі қысқа заманға тамымлағандыла. Құрылышчыла қағытлада белгіленмегенінен тішінде да бір қауым жұмыш толтырғандыла. Абы жол, абы езіной жол, оны өтерге барымызда бектілейбіз, барымызда бек разымыз етілсе. Алын бір кесе кетілген еді, артта қараған адам жоқ, жадатген адам жоқ, бар да бұзылды, шашылды, енді машина бар, бұл жоқты. Етеміз, етеміз деп жыл сайында айта Алла, етілгені жоқты. Ма Алла ұзатла. Біз тілерік, бүтін халық тілерік, біз тілерік де барлығы олды. О затланы естеріне алсала таматаларымыз ве ғразек. Тырнауызшыла Тұрқыластарын айны ұбла бірге Тырнауызыны ара жолба жүрген транспортын саны өскенін белгілейділі, аны себеплі бұлла жоланмаған асы да өскенді. Чабақчылыққа жоралыңын жорқылада белгіленгеніне көре 1-ші октябрден башылап, үсіміздегі жылыны ақырына дейір форель чабақына тұтарға еркілік берілмейді. Анымла Бергева бұ заманда черек суладан ташланы үзмезінде алырға жарамайды, су жағалан күчілуіле байламын жұмышлада тамамланып жарамазылығын үсінден де айтылады. Форель чабақ нысанын көбетер үшін үсіміздегі айда қабартымалқарны черек суларында чегімдегі чабақ завудта өстірілген 60 мыңнен аслам чабақ бала бұшлар ұмытылуыла суға. Ол жұмыш табиғатта чабақны бұ түрлісі сақланырына айнырына да себеплік етерге керегіні ұшанулары ұлуды. Бұ ішлен тамамлағаланы. Грозыны шахардау өткен әрішілді Азербайджаннан, Түрктен, Украинадан, Узбекистаннан, Таджикистаннан, Қазақстаннан да біздің құралымыздың 10 регионынан да спортшылар қатысқандыла. Біздің жерлі Зәлімхан Хурсинов
кес ауырлығында күміш майдалға тиешілі болғанды, Аслан Камбиев ерішуледе алтын майдалға тиешілі болғанды. Аслан Унашқотловта күміш майдал алғанды Грозныйды. Бізіне бері бізге бөліңе заман бошалады, сұатта күнні қалы, дамбыла 11 сағат 40 минутта жаңылықлауыла сақлаймын. Сау қалыз. Бүгін қабартымалқарда күн бұлтлы болықты, жауын жауарықты. Зоскрымды күндіз 12 градус белгіленеді. Мингетау тересінде 2, Тырнауызды 9, Бақсан, Чегемнарт қала шахарлада 14. Майын прахладын райолада да күндіз Алай, Терк Эмлескен райолада 15, Қашхаталда 13. Нальчикте күндіз 15 градус белгіленеді. Жауын жауарықты деп білдіреділі күні қалына қараучылан.